елде жүргізілетін экономикалық реформалар тартып алып үлестіріп беруді мақсат етпейді басты міндет ірі кәсіпкерлерді әлеуметтік экономикалық трансформацияға белсенді қатысуға шақыру мемлекеттің өркендеп өсуі елдегі кәсіпкерлік саланың дамуына тікелей байланысты сондықтан қазақстан ел экономикасын дамытуға қаржы құйған инвесторлардың алдындағы міндетін толық орындайды бұл туралы мемлекет басшысы қасым жомарт елдегі ірі кәсіпкерлік қауымдастық өкілдерімен кездесу барысында айтты қазір шетелдік инвестор үшін талас өте жоғары сондықтан отан ұтам озтандық кәсіпкерлерге арқа сүйеу маңызды осы тұста президент болашағын қазақстанмен байланыстыратын кәсіпкер қаржысын шетел асырмай жергілікті нарыққа қайта құюы тиіс бұл кәсіпкерлердің жергілікті халық алдындағы әлеуметтік саяси борышы екенін де атап өтті бұған қоса қазақстанда тапқан ақшаны шетелде жарату принципі жүзеге аспайтынын айтты оны тоқтату үшін шетелдегі қазақстандық кәсіпкерлердің қаржысын қайтару және сыртқа офшорлық шоттарға қаржы шығару жолдарын жабу бойынша жұмыстар жүргізілетінін айтты